Стартапшылар қаладағы тұрақ мәселесін шешуге де атсалысып жатыр. Нәтижесінде алып шаһарда уақытыңды үнемдейсің, әрі тұрақ іздеп жүйкеңді жұқартпайсың, дейді олар. Бұл қалай жүзеге асырылады? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Стартап сөзін қазақстандықтар күні кешеге дейін шетелдік телебағдарламалардан естіп келді. Стартап құру мүмкін еместей болып көрінетін. Ал стартап арқылы қаржы табу қиял ғажайып ертегісіндей еді. Бүгінгі таңда стартапты мектеп оқушылары да жасай алады. Тіпті олар осы арқылы кейде ақша да тауып жүр. Мемлекет басшысы Қазақстан халқының әл-ауқатының өсуі, табыс пен өмір сүру сапасын арттыру атты жолдауында баламалы энергетика, жаңа материалдар, биомедицина, үлкен деректер, жасанды интеллект, блокчейн сынды болашақтың экономикасы бағытын дамытуды қамтамасыз ету қажеттігін атап өтті. Қазақстандық стартапшылар да бұл бастамаларды қолдай отырып, жаңа шешімдер ұсынып жатыр. Наш проект появился на инновационном соревновании. Біздің жобамыздың идеясы Астана қаласы әкімдігінің қолдауымен биыл 16-18 шілде күндері өткен инновациялық жарыс кезінде туындады. Сол кезде түрлі тапсырмалар ортаға салынды және біз ақылды қала бағытын таңдадық. Әрі қарай тобымызбен отырып ақылдастық. Нәтижесінде тұрақ мәселесін шешуге бағытталған жобаны жүзеге асыруға тоқталдық. Қазіргі заманда стартапшы болу ешқандай қиындық туғызбайды. Сонымен қатар Қазақстанда да өзіңнің цифрлық жобаңды бастап кетуге болады. Бұл үшін елімізде жағдай қарастырылған. Мұны барлық салаға енгізіліп жатқан цифрландыру жұмыстарының өзі талап етіп отыр. Бүгінгі таңда стартапшыларға мемлекет те ерекше көңіл бөліп келеді. Цифрлық идеялар ел тұрғындарының өмірін қолайлы әрі қарапайым етуге тырысады. Осы мақсатта атсалысып жүрген отандық стартапшылардың бірі Әнуар Байтол. Ол өзінің командасымен қаладағы автотұрақтардың жұмысын реттеуге бағытталған жоба жасап шығарды. Жалпы алғанда жобаның идеясы қарапайым. Паркинг иесі жұмысқа кетіп бара жатып, орынның босағаны туралы қосымшада хабарлама қалдырады. Содан кейін ол жерге уақытша көлігін қойғысы келген адам тұрақтың құнын төлеп, қызметін пайдаланады. Проект мы планируем запустить, главным образом наше мобильное приложение. Жобаның мобильді қосымшасы 5-ші қараша күні іске қосылады деп жоспарлап отырмыз. Қаламыздағы сол жағалау елді мекендегі 4 тұрғын үй кешеніне бұл жоба енгізілетін болады. Мобильді қосымшаны тұраққа арналған орны бар кез келген адам жүктей алады. Мәселен, егер ол адам күні бойы жұмыста болса, үйіндегі тұрақ бос тұрады. Міне, осы кезде біздің қосымша арқылы ол өзінің үйінің жанында жұмыс істейтін адамға жалға бере алады. Министрліктер үйінің маңында тұрақ мәселесі күрделі екендігі ешкімге құпия емес шығар. Сондықтан да егер сіз сол жерде жұмыс істейтін болсаңыз, қосымша арқылы ғимараттың маңындағы тұрғын үйден жалға тұрақ ала аласыз. Әрине, тұрақта оқыс оқиға орын алған жағдайда күзет құрылымдарына хабарлау, шығынды өтеу сияқты мәселелер де бар. Алайда ең бастысы мақсат айқын. Мы изучали опыт других стран. Бұл жобаны жүзеге асырмас бұрын басқа елдердің тәжірибесін де зерттедік. Әсіресе Америкадағы жағдайға назар аудардық. Ол жақта да біздегі тұрақ мәселесі бар. Бірақ ондағы нарық ерекшелігі ережеге сай басқарушы компания жоқ. Мысалы, егер іскерлік орталық салынса, оның басқарушы компаниясына автотұрақ кіреді. Және іскерлік орталықта 100 автотұрақ болса, онда олар бірден осы орында бизнес орталықты жалға алған компанияларға сатады. Сондай-ақ оңтүстік шығыс Азияның тәжірибесін зерделеп көрдік. Салыстыра қарасақ, біздің жобамыздың тиімді тұстары көп екен. Алдағы уақытта бәлкім 2,5 жылдан кейін жоғарыда аталған елдердің нарығына да шығып қалуымыз мүмкін. Стартапшылардың бұл жұмысын елорда тұрғындары лайықты бағалайды деген ойдамыз. Көз алдыңызға елестетіп көріңіз. Көлігіңізді алдын ала белгіленген ыңғайлы орынға қойып, жұмысыңызда алаңсыз отырасыз. Оның үстіне қыс мезгілінде толассыз жауған қардың астында қалған автомобиліңізді тазалап, уақытыңызды шығындамайсыз. Мы сейчас собрали очень-очень много информации по всем. Қазір біз Астана қаласында тұрақтары бар 580 тұрғын үй кешені бойынша көптеген ақпарат жинадық. Жақында жүзеге асырылатын 4 тұрғын үйдегі тұрақ саны, жалға беретін адамдар саны жөнінде нақты мәліметтер бар. Өйткені біз сауалнама жүргіздік. Пәтер иелері кооперативтерінің өкілдерімен және тұрақ иелерімен әңгімелестік. Сонымен қатар тұрақтарын жалға беретін тұрғын үйлердің саны әлі де көбейеді. Осылайша цифрлық технологиялар тұрғындардың бос тұрақ іздеу мәселесін де шешетін болады. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.